Жастар театрының актрисасы Саида Мақсумова және өнер ордасының директоры Ернар Жұматаев бірегей онлайн концерт берді. Бүгінгі концертімізді біздер ән айтып емес, поэзия оқып емес, өзіміздің бір аспаптар жағынан бір жастар театры өзінің бір қырын көрсеткісі келіп отыр. Аспаптық ойнап, кішкене контраст болсын деп Раэль мен домбыраны қосып отырмыз бүгінгі кезде. Осында бір ерекшелікті бір кештерді ұйымдастырып отқан жайымыз бар. Кеш бағдарламасына Людвиг ван Бетховен, Фредерик Шопен, Вольфганг Амадей Моцарт сынды классик композиторлардың танымал туындылары енген. Жастар театрының табалдырығын аттағалы бір жылға жуық уақыт өтті. Менің алғашқы концертім міне әрине қобалжу сезімі бар. Бүгінгі концерттік бағдарламада дүниежүзілік композитор классиктердің шығармалары орындалады. Аталған концертті ұжымның Instagram және Facebook желілеріндегі ресми парақшаларынан тамашалауға болады. Лондон филармониялық оркестрі жазғы виртуалды концерттер сериясын жалғастырып жатыр. Оларды ұжым өзінің дайындық жүргізетін Генри Вуд Холда таспалайды. Биылғы жазда музыканттар 4 концерт өткізуді жоспарлаған. Үшінші бағдарлама әр жылдары Лондон филармониялық оркестрінің құрамында өнер көрсеткен композиторларға арналды. Ұжым сондай-ақ джаз музыканты, трубашы және композитор Стэнли Вудс пен литаврашы Саймон Кэрингтонның шығармаларын орындады. Концерттің толық нұсқасын оркестрдің YouTube желісіндегі ресми арнасынан тегін тамашалауға болады. Танымал виолончельші Степен Хаусер YouTube желісінде өзінің жаңа бейнебаянын жариялады. Жанкүйерлер қауымының назарына ол Пьетро Масканидің «Сельская честь» операсынан интермеццоға деген өз көзқарасын ұсынды. Италиялық композитордың бірегей туындысында табиғат әсемдігі мен оның тыныштығы әуеленеді. Музыкант Масканидің шығармасын өз отаны Хорватияда орындады. Түсірілім Бриони ұлттық саябағында өткен. Айта кетейік, Интермеццо Степан Хаусердің классик атты альбомының тізіміне енді. Алматылық Артишок театрының ұжымы халықпен байланыстың жаңа түрін ойлап тапты. Артистер гараж сатылымын ұйымдастырды. Аукционға шымылдық артындағы бағалы заттар қойылған. Сейчас как раз в такое время, как театр қашан ашылатынын нақты білмей тұрған кезде осындай қызықты идеяны неге қолға алмасқа деп ойладық. Мұнда түрлі эксклюзивті нәрселерді сатып алуға болады. Олардың арасында артистердің жеке заттары, спектакльдерде қолданылған декорациялар және сирек кездесетін реквизиттер бар. Осылайша актерлар театрға қаржылай септігін тигізіп жатыр. Сатылымға суретші Антон Балкуновтың эскиздері, қазақстандық дизайнер Леонид Жеребцовтың эксклюзивті театр костюмдері мен Айсұлу Әзімбаеваның қолжетімді бағада ұсынылған жеке заттары да қойылған. Сатылымнан түскен қаржы пандемияның салдарынан жұмысын тоқтатқан театрды қолдауға бағытталады.